Түрме. Болды, бәрі бітті. Бұл енді біздің жаңа үйіміз. Мен қатты қорқып отырмын. Ей, досым, сен қорқып отырсың ба? Сенде план бар ма? Мен қатты қорқып отырмын. Жоқ, мен қорқып отқан жоқпын. Менде бірақ бір план бар. Қандай? Қазір мен бір качокты аламын да оны ұрып тастаймын. Сосын бәрі маған бағынатын болады. Түсіндің ба? Е, не алды отырсыңдар? Шығыңдар ол тез. Уф, әйтеуір тамақ алдық қой. Ах, міне отыр ғой. Тыш, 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 тыш. Е, неге тиісесіңдер? Бұл біздің құшақтайтынымыз ғой. Е, неге тиісесің, е? Е, ұстаңдар оны. Шықпай тұра тұр, әлі де бар. Е, тоқтадыңдар. Болды, қырылмаңдар. Сіздермен болған мен Артур Шахатов және Макс ТВ арнасы. Тіркеліп кет, өкінбейсің.